Еліміздегі жер су аттарының шығу тарихы мен мағынасын білу әр адамға қызық. Әсіресе өз туған елді мекендеріміздің атауларының шығу тарихын зерделеу, әрбір атаудың мән мағынасына шығу туған өлкеге деген ыстығында патриоттық сезімді күшейтеді. Мәселен, осыдан 50 жыл бұрын қала мәртебесіне ие болған Ақсайдың атына қала маңындағы ақ балшыққа толы сайлар негіз болыпты. Валентин Юн қаланың қалыптасуына еңбек еткен жан. Бүгінде ол қала атын қоюда өзінің де үлесі болғандығын мақтанышпен айтады. Оның сөзінше, жарты ғасыр бұрын жаңа шаһарға ат беру оңайға соқпаған. Сол кездегі атқару комитетінің мүшелері қала атын алдымен Қазақстан, кейін Жаңа Утва деп қойғысы келіп, жоғарғы президиумға хат жолдаған. Басшылық комитет мүшелерін жинап, қалаға ат берілу керек деді. Біз көп ойланып, кенттің аты Қазақстан болса, қаланың атында Қазақстан деп қоюға ұйғардық. Құжаттарды жинап, президиумға жібердік. Қаланың аты республиканың атымен бірдей болмауы қажет деп, біздің ұсынысымызды қабылдамады. Қайтадан жиналып, Жаңа Утва қаласы деп атағымыз келді. Оны да жоғары президиум қабылдамады. Үшінші рет комитет мүшелері жиналып, ақсақалдарды шақырып, олардың ойын тыңдап, қаланың айналасы ақ балшыққа толы сай болғандықтан Ақсай деп атаймыз деп ұйғардық. Біздің ұсынысымыз жоғарғы жақтың көңілінен шығып, қала Ақсай атанып кетті. Қаланың басты таңбасы осыдан 10 жыл бұрын қабылданған. Бұл үшін арнайы байқау жарияланып, 11 суретші қатысқан болатын. Нәтижесінде қошым Зенезаев Кенжалиевтердің жұмысы үздік деп табылды. Геральдика талабына сай жасақталған таңба қаланың ерекшелігін айшықтайды. Ондағы бейнеленген әр суреттің мағынасы терең. Біздің Ақсай және Бөрлі ауданының бір ерекшеліктері ауыл шаруашылығы. Сондықтан мына сол жақ шетінде бидайдың суреті салынған. Ортасында алау. Алау тұр. Ол көбінесе газдың белгісі болады. Өйткені кен орнында міндетті түрде қауіпсіздік үшін алау жанып тұрады. Ол газдың белгісі. Оң жағында құбырдың бейнесі бейнеленген. 50 жылда жыл санап жаңарған Ақсай өзінің мерейтойын тойлауға әзір. Шаһар көшелері тұрғындар мен қала қонақтарына мерекелік көңіл күй сыйлауда. Түрлі шаралар апта басында басталып кетті. Мерейтой аясында қаланың дамуына еңбегі сіңген тұрғындарға ауданның құрметті азаматы атағы беріліп, төс белгімен марапатталады. Некесі қиылған жас жұбайлар мен қала күні дүниеге келген сәбилер де сыйлықсыз қалмайтын болды. Ақсай қаласының мерейтойы осы 16 қыркүйек күні, сенбі күні кең көлемде аталып өтілетін болады. Атап айтар болсақ, сағат 11:00-де аудандық мәдениет үйінде салтанатты іс-шара аудан тұрғындарын, Ақсай қаласының тұрғындарын марапаттау, әртүрлі құрметті азамат атағын беру және де мерекелік мерейтойлық медальдарын табыс ету салтанатты концерттік іс-шара жоспарланып отыр. Және де сол күні осы Ақсай қаласының тұрғындарына тамаша тарту, яғни Қарашығанақ спорт кешенінің ашылу салтанаты өткізіледі деп жоспарланып отыр. Ал басты думан осы сенбіде Қарашығанақ спорт кешенінде өтпек. Онда театрландырған көрініс пен жергілікті және Қазақстан эстрада жұлдыздарының қатысуымен өтетін шоу-концерт мерекенің ажарын ашпақ. 50 жылдық думанды мерекені Қазақстан Орал телеарнасынан тікелей эфирде тамашалай алатын боласыздар.